Маңызды жаңалықтардан бастайық. Қарағандыда ірі азық-түлік көтерме үлестіру логистикалық орталығының құрылысына 10 миллиардтан астам қаржы құйылмақ. Орталықты салудағы басты мақсат азық-түлік қорын кеңейту, жоғары деңгейде сақтау, әрі тиісті орындарға тарату болып табылады. Бұл кешен салынғанда дүкендегі тағам түрлері көбейеді, әрі арзандайды деп күтілуде. Оған қоса 300 жұмыс орны ашылмақ. Облыс әкімі Ерлан Қошанов салтанатты іс-шара аясында құрылыс алаңына естелік капсула салды. Ірі азық-түлік көтерме үлестіру логистикалық орталығының іргетасына капсуланы облыс әкімі мен Альфарух компаниясының иесі салды. Енді келесі жылдан бастап бұл кешенде ет жеміс-жидек қоры сақталады. Сонан соң аудан қалаларға таратылмақ. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов бұл жоба Қарағанды облысы үшін өте қажет екенін атап өтті. Аталмыш орталықтағы азық-түлік дүкендерге ешқандай делдалсыз түсе беретін болады. Сондықтан осы жоба бағаның төмендеуіне де ықпал жасайды. Ең сезімтал мәселе болып тұрған баға мәселесі ғой. Біз жаңа жасыл караван, керуен дейміз, немесе әлеуметтік павильондар дейміз. Тағы да сондай шаралар іске алып жатырмыз, бірақ бұл тұрғындардың бір ғана бөлігін қамтиды. Ал негізі барлық аймақты барлығын қамтитын үлкен ірі масштабты іс осы бүгінгі көтерме орталық, көтерме сауда орталығы болуға тиіс. Сондықтан да бүгінгі осы жасалып жатқан, басталып жатқан жобаның маңызы біздің облысымыз үшін өте зор. Жобаны жүзеге асырушы Альфарух компаниясы аталмыш кешенге өзінің ақшасымен және қарыз алып 10 миллиард теңгеден астам қаражат салуды көздеуде. Құрылыс жұмысы екі кезеңге бөлінеді. Бірінші кезең бүгін басталды. Жоба иелері тауар айналымын өңірде ғана жүргізбей, көршілес елдер Өзбекстан, Қытай, Ресеймен де тікелей қарым-қатынас орнатпақ. Логистический центр строится. Логистикалық орталық өңірді және елімізді азық-түлікпен қамтуды көздейді. Сондай-ақ экспортқа да тауар шығарамыз. Бұл кешендегі 2500 орын жергілікті халықтың өнімдерін сақтауға арналған. Азық-түлік көтерме үлестіру логистикалық орталығында бір жылда 350 тонна тауар сақталмақ. Құрылыс нысаны қаламыздағы ескі аэропорт ауданында салынады. Алғашқы тағам сақтау шаралары келесі жылы басталғанмен 2021 жылдан орталық толығымен жұмыс істейді. Жақында Қарағандыға оңтүстіктен жасыл керуен келеді деп жоспарланған. Ірі орталық салынғанша бүгінгі таңда халықты арзан азық-түлікпен қамту жолдары қарастырылуда. Жаңабек Нарыф, Олжас Ғаббасов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.